Ей. Үшеуміз де- А! Ну не, сен сальто айналдың ғой, көрдің ба? Мен қарашы, бомж сияқтымын, ей. Мені қарашы, сендердің үйлеріңді қарай, менің үйімді қара. Мына жерде оянып отырмын ғой үшінші рет. Бір холодильнигім бар әйтеуір. Надоелсің бар ғой. Тыкваны алып алайын, хотя бы тыква жейін. Біздер үй салып бастайық мына жаққа енді. Сенде қал. Ой, бе! Үйің бар, кірмеймін енді. Шақырма қонаққа даже. Миллер дейді, мына телоның бәрі сенікі ма не? Иә, үш тело жатыр ма? Менікі қайда дейді. Менікі. Так, достар, бүгіннен бастап біздер үй салып бастаймыз. Мен ей, мотор тауып алдым, прикинь. Да. Е, мотор тауып алдым, машина тауып алшы енді, Нани. Болды, болды. Е, машина тауып алдым. Ей, машина үй салуға болады ғой, Миллер. Сол машинаны үй қылып алсайшы өзіңе. Қалай сонда? А, типа, сонда тұруға бола ма машинада? Ондай болмайды. Иә, иә. Болады, болады, Нони. Артына сондай сәт шығарды ғой. Е, Да. карта қалай еді? Запись Карта? бастың ба сен? Иә, иә. Карта қалай еді? Карта Г, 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 А, Г. Г. А, почти жақынбыз ғой. Жоқ, Сәрсен жақын маған. Кім жақын емес, бірақ Нони, сен алыстаусың. Нони, машина жөндеп жатырмын мен. Сен жөндеп жатсың ба, өртеп жібергенсің ба? Жөндеп жатырмын. Өзі өртеніп жатыр сол. Мына қалай жөндейсің, мына қалай сөндіруге болады? Су керек, су керек. Сонда машинаны бұзғаның қандай болады? Атомный бомба салып жібересің ба? Иә. Е, главное төрт дөңгелегі сау, итеруге болады. Нони, алдына тұршы машинаның. Ка, менде киянка бар еді ғой. Киянка ақта. Киянка деген как Киянка будто ғой. андай адам сияқты как будто. А, не қылыватсың сен, мына итеріп жатсың ба? Иә. Ой! Да, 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 да. Отыр, мен сені өстіп ана. Давай, давай, үйге Қыз, не алып. қызды прогулкада андай неге велосипедке или там Көтер, көтер. жылқыға отырғызып қойып қасында жүресің ғой. Сол сияқты. Сондай сияқты ма, давай. Е, артқа кетіп жатыр. Қырыңқ деді ғой. Нони, ішке отыршы, ішке отыршы. Нони. Артқа отыршы, артқа. Қазір. Е, соғасың. А, руль бұруға болады екен ғой. Ал, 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 отырдым. Отыр. Міне. Бір теуге болады. Бір теуіп Отырдым түсіріп ғой. жіберсең болады, қара, арттағы пассажир түсіріп жіберуге болады, қара. Да, түсіріп жіберейін ба? Е, түсіріп жіберші мені. Бір теуіп болады. Ема, дүңк дей ма? Ертең түсіріп жібереміз біреуді отыр. Мына машина На қыздырып ходу алайын ма мен. мың қырықпен ұшып бара жатқан Короче, кезде. менің целім мына машина қыздырып алу ғой енді. Үйдің алдына апара аламыз ба, Нони, мынаны итеріп итеріп апарайық, кеттік. Жоқ, бұны ше, ремонттайық та. Үйдің алдына апарайық. Ой. Ей, Иә, иә. Мына до конца жөндеп тастау керек еді, Нони, әдемі қылып. Кәнкіме ұрып жіберші. Міне металл болу керек. Жөнделіп жатыр ма вообще? О, Ё-моё, о, міне, міне, о, міне. Нони болмағанда. Има. Кара, о, кара. Е, мына- мына жерінде Менде жөндеу мотор бар керек. ғой, нормальный мотор бар. Да? О, четкий мотор салып қойдым. Ё-моё. Иә? Нони, мына жақта жөндеші, мынаның бәрін қара, сыртын. Мына жағын да жөндеу А, керек. не, мынау, мынау лақ. Мынау дейтін четкий машина болып отыр ғой. Сол. Не істеп отырсың? Нони, мына жақ бетін жөндедің. А, болды ғой. Е, мен көлігім, ей. Мен водиламын. Тоқта, Отыр. тоқта, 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 артын ұрып көрейін. Так, арты нормально, бәрі нормально. Отыр. Так, нерв, нерв, боковой, боковой, так, мына жаққа отырамыз. Нью-Йорк, Нью-Йорк, боковой. Кеттік, ал, жүр ал. Ема, топовый машина ғой мынау. Давай кеттік. Ей. Ей. Топливо керек. салмағанбыз ғой. А, иә, айтпақшы, тупик. Топливо салмағанбыз ғой. Так, менде сумкада топливо бар ма еді? Топливо, иә, бар менде, рюкзакта бар. Ә, сен Нони деп отыр, Нони. Так, хоп, қойып жібердік. Кеттік, ал, отыр, отыр. О, ема, нормально ема, жүреді. Е, Немене мына? Бугатти ма, дерзкий. немене мынау? Бугатти Вейрон ғой. Е, үйдің алдына қойып қояйық, Нони. Давай, давай, үйдің алдына смело. Зато ертең шаруамызға мінеміз бәріміз. Е, мен сен Базар жоқ. страховке сен жазып қоямын машинаны. Давай, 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 смело. Е, қиратып жатсың ба? Не қылып жатыр? А? Бір запчастьтар ұшып кетіп жатыр ғой на ходу. Ей, тасқа Ей, соқпа. алып кетің, ей, алып кетің, арттарындамын. Қайдасың? Ей, жоқ. Бля, ана Миллер, машина. Сәрсенге жағын істеші, Миллер. Е, отыршы. Ей, астын қарап жіберейін, астын қарап Отыр, отыр, жіберейін. Сәрсен, отыр. Не, Енді ота алмай басшы, қалды ма? Енді басшы. А. Ей, шығарып қойсаңдаршы мені. Е, нормально жолға шығып алайық, Нони, сосын уже нормально болады бәрі. Е, мына жасыл дұрыс қой, мен дұрыс баратырмын ғой үй жаққа да, қара, оң жақта. Үш машина ма, төрт машина тұратын гараж салып қою керек қой. Давай, давай, давай. Так, примерно қалай салсақ болады екен ойланайыншы мына жерге күшті қылып. Идея мен салуым керек. А, Осы жерге болды, салсаң болады. болды. Е, осы жерге саламын. Советую, үлкен қылып салмақ қой, кейін оны ішін безендіруге Жесткий не кетеді. 100 жыл кетеді. Ресурстар. Иә. Жоқ, тұра береді ол. Кіре берсін. Ей, қой, мына не? Тиіспейді ол саған. Мына жынды тиіспейді деп қояды. Ема. Не болды? Ананың үйіне қараса, іші джунгли болып отыр ғой. Сен менің қай жақта екенімді көрсең, мынау. Заброшенный үйлер бар ғой андай, ағаштар Иә. Ішіне кіріп кететін. Қорқынышты ма? ТП-мен ақ барғым келіп тұр, бірақ та машинада қимай жатыр. Мына не қалай? Ема. Мына машина алып кел сен. Мына не? Мына вообще барғызбайды ғой. Бүйтіп үйдің ішінде қиналып жүрмін, бүйтіп жүрмін үйдің ішінде жынды құсап. Ема, тұра берсін да өйстіп. Бүйтіп үстіне шығып аласың, бүйтесің, ой. Бүйтесің, Миллер, мына жерде мынандай нәрсе бар екен, қара. Киянканы ал. Ал. Мысалға, мынаны бронированныйға бүйттің ғой, иә? Ал. Е, қара. Мына қалғандарын уже оң жағын басып жүрмейсің, әшейін ататынды басасың. Көрдің ба? Ема, сен менікі бронировать етіп жатрсың ба? Рахмет. Иә, көрдің ба, жеңілдетілген ғой, короче, қара. Ей! Көрдің ба? Мен үйім ағаштан жасалу керек қой. Короче, ағаштан жасалу керек па? Иә, жоқ, енді типа үй сырты да, үйім сырты. Сонда ғана түрі әдемі болады. Е, нони. Так, достар, пока что үйіміз осындай. Үйім сыртын осылай жасап қойдым. Ішіне кірген кезде тапқан заттарым міне. Үйде диско туса болады ертең. Мынандай не бар, мына аты не еді құрсын, осының атын ұмытып қала беремін. В общем, үй жанып тұратын. Машинамыз, көлігіміз манағы. Осы көлікті ертең гараж салып, мына жер четко қылып қоямыз ғой. Есік алдына мынандай кішкене отыратын жер. Мына жерде туса болады. Екінші этаж. Аха. Екінші этаж мынандай. В общем, достар, келесі бөлімді күтіңіздер. Келесі бөлімде біздер мына жерге гараж саламыз, мына жерде уже өмір, тіршілік басталады ғой. Сондықтан келесі жүздескенше. Сіздермен бірге мен Давайте, Майк сау Миллер, болыңдар. Нони, Нұрас. Давай. Ә, сәрсен. Нұрас ұйықтап жатыр.